Excel Grade 7, page 11. 7 сыныпқа арналған Excel кітабының 11 бетін өтетін боламыз. Exercise 4. Complete the sentences with breathtaking, bright, popular, dive, returns, proud. Осы сөздерді көп нүктенің орнына қой. 1. The sport of falconry is popular in Kazakhstan. Саятшылық Қазақстанда белгілі спорт түрі. 2. I'm very proud of my country. Мен өз елімді мақтан тұтамын. 3. There is a breathtaking view from the top of the mountain. Тау шыңынан қарағанда көрініс керемет. 4. The eagle always returns to the falconer. Бүркіт үнемі құсбегіге қайта ұшып келеді. 5. The sun is so bright today that I need sunglasses. Күн бүгін сондай жарық, маған күннен қорғайтын көзілдірік керек. 6. Birds of prey dive from up in the sky. Жыртқыш құстар биіктен төмен қарай құлдилайды. Next. Так, дальше кетеміз. 6-шы жаттығуда сіздерде listening болу керек, оны мұғалімдеріңіз мектепте тыңдатуға жет. 7-ші жаттығуға өтеміз. Қазір ask and answer questions about hobbies and leisure activities. Мына жерде сіздерге бос уақытында жасайтын сүйікті ісің немесе хоббиің туралы сұрақтар қойып және оған жауап беру керексің. Мысалдағыдай. Сіздерден де мында мысал ретінде беріліп тұр және соған ұқсатып қазір жазатын боламыз. What's your leisure activity? I like reading books. Wow, really? What kind of book do you prefer? I prefer historical books. Why? Because due to these books, you can find out how our ancestors lived and coped with problems. Yeah, you're right. How often do you read such kind of books? Once a week. I don't have enough time to read every day. Okay. Exercise 8. Bring a photo showing you doing your favorite hobby. Create a poster, display it to the class. 8-ші жаттығуда хоббиіңмен айналысып жатқан суретінді әкеліп, одан постер дайындайсың. Сіздерге мысал ретінде берілген Нұрланның коньки теуіп жатқан фотосы, соны жапсырған және өзінің не жақсы көретіндігін айтқан. I like ice skating. Мен конькимен сырғанағанды жақсы көрем. Сіздерде мысалы өзіңіздің доппен түскен поляда футбол ойнап жатқан фотоңызды жапсырып, содан постер дайындасаңыздар болады. Және соны классқа әкеліп көрсетесіздер суретін. Next page, page 12. 12-ші бетке өтеміз. Exercise 1. Making plans, listen and repeat. Why don't you come along too? Сен де бізбен бірге бармайсың ба? Sorry, I can't. Өкінішке орай жоқ. Do you want to come go karting with us? Бізбен бірге картингке барғың келе ме? Sure, why not? Әрине, неге бармасқа? Exercise 2. Екінші жаттығу. The sentences in exercise 1 are from a dialogue between two friends. What is the dialogue about? Бірінші жаттығудағы сөйлемдер жаңағы сіздерге оқыдым ғой және аудардым. Солар екі достың арасындағы мына диалогтан алынған. Диалог не туралы? Оны білу үшін қазір диалогты оқитын боламыз. Hi Kelly, we are going ice skating this evening. Why don't you come along too? Сәлем Келли, біз бүгін кешке коньки тебуге барамыз. Сен де бізбен бірге бармайсың ба? Kelly, sorry, I can't. I'm having a dance lesson tonight. Кешір, жоқ бара алмайым. Бүгін кеште би сабағым бар. What about Saturday afternoon? Are you busy then? Сенбі күні түстен кейін ше. Ол кезде бос емессің ба? Not really. Жоқ. Do you want to come go karting with us? Бізбен бірге картингке барғың келе ме? Sure, why not? What time? Әрине барғым келеді, неге бармасқа? Сағат қаншада? At 4:30. 4:30. That's fine, see you there then. Жарайды, сол жақта көрісеміз онда. Диалог не туралы? This dialogue is about hanging out of friends. Бұл диалог достардың қыдыруы туралы. Exercise 3. Listen to the dialogue, take roles and read it aloud. Үшінші жаттығуда рөлдерді бөліп алып, диалогты оқуға жет.
Exercise 4. Find sentences in the dialogue which mean. Төртінші жаттығуға өтеміз. Бұл жерде сіздер диалогтан мына мағынаны білдіретін сөйлемдерді табуларыңыз қажет. I'd like you to come with us. Мен сенің бізбен бірге барғаныңды қалап тұрмын. Бұған why don't you come along too дегенді жатқызамыз. Are you free on Saturday afternoon? Сенбі күні түстен кейін боссың ба? Are you busy then? Yes, that sounds good. Бұл бізде that's fine болады. Let's go karting together. Бірге картингке барып қайтайық. Do you want to come go karting with us? Осы сөйлем мағынасына келеді. Exercise 5. Act out a similar dialogue like the one in exercise 2. Follow the diagram. 5-ші жаттығу диаграмма бойынша екінші жаттығуда етіп диалог құрастыруымыз керек. Student A және Student B-дің арасындағы диалог. Hello, we are going kayaking with friends next Saturday. Сәлем, біз каякингке достарымызбен келесі сенбіде барғалы жатырмыз. I want you to go with us. Мен сенің бізбен бірге барғаныңды қалаймын. It's nice of you, but unfortunately I'm busy on Saturday. Қандай күшті, бірақ өкінішке орай мен сенбіде бос емеспін. Okay, what about Sunday? Are you free then? Жарайды, жексенбі күні ше, сол кезде боссың ба? Yes, I am. Я боспын. Maybe we will go playing tennis together. Мүмкін бірге теннис ойнауға барып қайтамыз. That's fine. I like playing tennis. What time shall we meet? Жақсы, мен теннис ойнағанды ұнатамын. Сағат нешеде кездесеміз? Afternoon, I'll pick you up from home. Түстен кейін сені өзім үйден алып кетем. Okay, goodbye. Жарайды, сау бол.